Принесшапта бойы Асылбетелхан қыздардан тұратын топ құрам деп біраз тер төкті. Алайда өткен демалыста ақыры көптен күткен финал өтіп кюпа бағытында өнер көрсететін ұжымның нақты құрамы анықталды. Бірақ жеңіске жеткен бұл төрттік біраз жанды таң қалдырған көрінеді. Өйткені пікірлерге назар аударар болсақ көпшілігі басқа нәтижені күткен секілді. Айтпақшы, аталмыш топтың атын Асылбетелхан іріктеу басталмас бұрын шешіп қойған, оны продюсер «Жүзім» деп атады. Ендіше жаңа келісбенте өнер көрсететін төрттік мыналар: Тамирис Ибрахан, Аружан Алақаева, Жаншырай Тұрсынали және Камшат Керім. Осы орайда «Как көрінесі» қыздарды жеңістермен шын жүректен құттықтайды. Бастамаларыңыз сәтті болсын!